құр сөзге сеніп жылусыз қалды. Алматы облысының Талғар қаласындағы көпқабатты үйдің тұрғындары күннің суығында дірдектеп отыр. Атқамінерлер орталық жылу жүйесіне қосыласыңдар деген соң, қараша қуанып тоқпен және көмірмен жағатын пештерін бұзуға асығыпты. Алайда жылу қазандығының құрылысы сағызша созылып, салдарынан жұрт жылына алмай жыларман күйге түскен. Баспаналарында бүрсен қағып отырған Бұқараның базынасын тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы тыңдап қайтты. Құрманжан Шәріповтың жертөлеге отын кіргізіп, күл шығарып жүргеніне 20 жылдан асқан. Қазан айында көпқабатты үйлерге жылу құбырлары тартылып жатқан соң, жігіт ағасы пешін алып тастапты. Бірақ жылу әлі жоқ. Пәтерінде тоңып секірген ол енді от жағып, мәресере болған күндерін аңсайды. Пеш болған болса көмірім бар кішкене, оны жағып қойсам, мынау жерде жылы ғой, 20 жыл жақтым ғой. Анау октябрьдің 7-сінде трубаларды тастады. Октябрь, ноябрь өтті, отопление жоқ. Минус болып тұр ғой, 5-6 болады. Мына көпқабатты үйдің тұрғындары орталық жылу жүйесіне қосылу арманға айналып барады деп күйінеді. Өйткені жылу қазандығының құрылысы сағызша созылған. Екі ай бұрын басталған жұмыс әлі күнге дейін бітпепті. Соның кесірінен күннің суығында 60-тан астам отбасы үйлерінде бүрсен қағып отыруға мәжбүр. Бұған дейін баспаналарын тоқпен және көмірмен жылытып келген бұл үйдің тұрғындары атқамінерлердің құр сөзіне сеніп қалдық деп қапалы. Қазандықтың құрылысы басталғанда қараша қуанып, пештерін бұзуға асығыпты. Ерте қамданғандарын кеш түсінген жұрт енді жылуға жарымай, жыларман күйге түскен. Азынаған пәтерде қымтанып жүргендердің берекесі де қашты. Кеше үй алмай соны біздер қателесіп кетпіз деп алып, сосын қайтадан басқа қазандық алып келіп, сыртын қайта басқа неменен қоршап, қайтадан істетіп жатыр. Енді ол қашанға дейін созылатынын білмейміз. Енді жаңа бастықтармен сөйлестім, олар айтады, бір аптадан кейін қосып беремін саған. Өткенде де сөйдеп айтқан, бір аптадан кейін деп. Міне бір апта менен осы ноябрь айы, қараша айы бітіп жатыр. Енді скоро жаңа жыл басталады ғой. Шенеуніктер мердігер компания пандемияның кесірінен уақытылы жұмысын аяқтай алмаған жеткізді. Дегенмен әкімдік өкілдері өз қаражатына қазандық салып жатқан инвесторлар келесі апта тұрғындарды жылумен қарқылады деп сендірді. Инвест соглашениеға сәйкес жылыту маусымына дейін бәрі блочный модульдық котельниктерді қосу керек едік, бірақ та қазіргі уақыттағы пандемияға байланысты поставщиктер келісім шартқа сәйкес құрал жабдықтарын жеткізу шарттары бұзылып, қазір кішкене уақыттары созылды. Рысқұлова 189-да келесі аптаның жұмасында осы үйді қосуды жоспарлап отырық. Жалпы Талғар қаласында 13 көпқабатты үйдің тұрғындары әлі күнге дейін пеш жағып, көмір тасып әлек. Атқамінерлер жыл соңына дейін бұл үйлердің барлығын орталықтан жылыту көзделгенін айтады. Ол үшін шағын шаһарда газбен жанатын 11 қазандық салынып жатыр екен. Сымбат Ғалымбекұлы, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы облысы.